саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы сүт шикізатының сәйкестендіру және сараптамасы. Сүттің табиғилығы мен құрамы бұзылмағанын анықтау үшін оның тығыздығын, май мөлшерін, құрғақ қалдығын, тежеуші заттардың болуын, қышқылдығын анықтайды. Сүттің табиғилығы мен құрамы бұзылмаған дегеніміз сүтке тән қасиеттері мен құрамының болуы және ондағы фальсификация мақсатында қосылатын оған тән заттардың болмауы. Сүт сумен сұйылтылған немесе майсыздандырылған немесе ауру жануарлардан алынған болуы мүмкін. Оны қажетті консистенцияға келтіру үшін оған крахмал, ал қышқылдығын төмендету үшін сода, сутегі, асқын тотығы және тағы басқа қосылуы мүмкін. Сүттің тығыздығы қалыпты жағдайда 1,027-1,034 грамм дециметр кубты құрайды. Ол сүтті сұйылтқанда төмендейді, бірақ ауру жануарлардан алынған сүтте де нормадан төмен болуы мүмкін. Майын алғанда немесе құрамы бұзылмаған сүтке майсыздандырылған сүтті қосқанда тығыздығы керісінше артады. Өйткені сүттің ең жеңіл фракциясы болатын сол майлар тығыздықтың төменірек көрсеткіштерін қамтамасыз етеді. Сүттегі майды анықтау. Сүттегі майды анықтау үшін Гербер тәсілі қолданылады. Мұнда концентрленген күкірт қышқылы ақуыздың майды адсорбциялауын азайтады, ал қосылатын амил немесе изомил спирті және одан кейінгі жылыту мен центрифугалау май қабатын бөледі. Оның қалыңдығы осы реакциялардың барлығы жүзеге асырылған бутерометр аспабының шкаласымен өлшенеді. Құрғақ қалдықты анықтау. Құрғақ қалдықты анықтау үшін сүттегі құрғақ затты су моншасына бұлап, кейін кептіру шкафында тұрақты салмаққа дейін 10 мл сүтті құрғата отырып анықтайды. Сондай-ақ төмендегі формуланың көмегімен құрғақ қалдықтың пайыздық мөлшерін анықтауға болады. Қайнату кезіндегі ұйығыштықта жасалатын сынама. 4-5 мл сүтті кішкене колбаға құйып, әр дайым шайқай отырып 1 минут қайнатады. Қайнатқанда жаңа емес сүт ұйып қалады. Ұйу қышқылдық 26-28 температурада жоғары болғанда жүреді. Сүттің қышқылдығы қаншалықты жоғары болған сайын, ол соғырлым төмен температурада ұйыды. Бөлме температурасында қышқылдығы 60 градус температурада болатын сүт өзігінен ұйып қалады. Сүттің ұйығыштығы сондай-ақ ондағы бөгде қоспалардың болуынан болуы мүмкін. Редуктазаға сынама. Бұл сынама жанама түрде сүттің бактериялармен ластанғандығы және оның жаңалығы туралы айтуға мүмкіндік береді. Реакция сүтте болатын микроорганизмдердің бояғыштарды жекелеп айтқанда метилен көгін түсіздендіретін редуктаза ферментін өндіруіне негізделген. Сүтте бактериялар қаншалықты көп болса, бояғышты түсіздендіру соғырлым тезірек жүреді. Стерильді пробиркаға 10 мл сүт, 2-3 мл 1% метилен көгі ерітіндісін құямыз, тығынмен жауып араластырған соң термостата 37-40 градус температураға қойылады. Нәтижелерін кестеге сәйкес бағалаймыз. Редуктазаға жасалған реакция бактериялық ластану туралы бағдар айтуға мүмкіндік береді. Бірақ Қазақстан Республикасының санитарлық нормаларына сәйкес микробиологиялық зерттеулер жүргізу қажеттігін жоққа шығармайды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.